шытырман және тыңшылық оқиғалар, романтикалық драма және өмірден алынған оқиғалар. Бүгінгі бағдарламамыз осы жөнінде болмақ. Қазақстан тарихын әлем тарихынан бөліп жаруға болмайды. Біздің нұсқа құмсағат. Дала көк жала. Бопай қазір қолына найза алып бір топ жігітті басқарады десе, күйеу жұрты Уәлиханның ауылын шабамын деп тісін қайрап жүрген көрінеді. Ильяс Есенберлин хан кене. Ол әр қадамын асықпай аңдап басты. Кегін қуған адам асығыстық жасамауы тиіс. Ол орындалмаған арманы үшін жарынан көрген қорлығы үшін кегін қайтарды. Тәкаппар айғанымның кең сарайының күлін көкке ұшырып, қоймасындағы басулы киіз иленген терісіне дейін қалдырмай барын сыпырып әкетті. Осылайша кегін бір қайтарды. Кенесары Қасымовтың көтерілісі басталғанда оның үлкен апасы Бопай осында келіп бәрін талқандап үй-жайға от қойды. Разгромила усадьбу, сожгла, можно сказать, усадьбу. Ол ұлы мақсаткер, даровоз қайраткер. Сондықтан да Бопай ханымның тегеурінді, екпінді, қаһармандық қимылдарына, батырлық тұлғасына хан кененің көңілі толды. Бопай ханым жұмбақ жан. Ол қазақ тарихындағы тағдыры қызық тұлғалардың бірі. Бұл материалдарда сыр ашылмаған, жұмбағы шешілмеген, толық оқылмаған, зерттелмеген деректер баршылық. Мынау баянат бойынша адамның түр тұлғасын мінез құлқын сомдау қиын. Бірінші тарау. Батыр әйел. Қатын құтырған заман болды ғой осы кез. Сырымбет қырқасынан байын, малын тастап алты баласы мен Кенесарының қарындасы Бопай да барып қосылды деген рас па? Рас, Қасымның ұлдары арлан қасқыр болса, қыздары қаншық бөр емес пе? Ильяс Есенберлин хан кене. Түркі халқы батырын бөрге теңеген. Бұл Абылай ұрпағы арасында халықты көтеріліске бастай білген ең белсенді дәулет болды. Өйткені олардың бойында жауынгер жоңғардың қаны бар деді жұрт. Анасы Найман төренің қызы, ал Қасымның анасы Абылай ханның зайыбы жоңғар қонтайшысы Қалдан Серіннің қызы болды. Ресей билігіне негізінен Сұлтан Қасымның балалары қарсылық танытты. Кенесары Қасымовқа қатысты деректерді көптеп кездестіруге болады. Өйткені оның әкесі, ағасы қатысқан көтеріліс ұзақ уақытқа 10 жылға ұласты. Они длились почти или даже более 10 лет. Қасымовтың ұрпағы хан кененің жасыл туының астында бірікті. Олар бір-біріне қолдау көрсетті. Оларды туыстық қарым-қатынас қана емес, ортақ мүдде де жақындастыра түсті. Ресей империясына қарсы шыққан Кенесары Қасымов атасын жалғастырған секілді. Өйткені патша билігіне қарсы Кенесарының әкесі Қасым Абылайұлы күрескен еді. Бурабай, көз тартар Көкшетау. Кенесары хан осында туып өскен, балалық шағы да осы өңірде өтті. Бопай Кенесарының туған әпкесі, ол да осы жерде туып өссе керек. Бопай да інісі секілді саятшылық тұнатқан, Құралайды көзге атқан мерген болған. Оның туған күні, жылы, өмірден өткен уақыты да белгісіз. Шамамен Кенесардан 5 жыл бұрын дүниеге келсе керек. Олай болса, көтеріліс басталғанда жасы 40-қа толып қойған. Кенесарының жасағы тотқиылдан шабылдаған. Жекпе-жек өнерін еркін меңгерген жауынгерлер кенет соққы беріп, соғыс алаңына табан астында ғайып болған. Бопай ханым 600 сарбаздан құралған топты ұршықтай иіріп, шоқтай иіріп, шеберлікпен басқарды. Ол Кенесары әскерін қару-жарақпен жабдықтаумен жолданды. Әдетте әйел баласы нәзік, әлсіз мінезі биязы келеді емес пе? Бірақ Бопай ханым ерекше қасиеттерге ие болды. Оған заманның қара дауылына қарсы тұратын туа бітті өжеттік, көсемдік, қатерлі шақтарда өзін-өзі ұстайтын салқындылық, қайсар мінез тән болды.
сондықтан оны Бопай батыр деп атады. Астана Назарбаев орталығы. 19-шы ғасырдағы ұлт-азаттық көтерілісіне қатысты көрме туындылары. Сол кезде жауынгерлер мынадай мылтықты пайдаланған. Бопай Кенесарының барлық ірі шайқастарына қатысты, және өзі де жау тылына партизандық жорық жасайтын. Ал Кенесары Бопайдың ақыл кеңестеріне құлақ асқан. Ол бауыры құрған хандықтың сыртқы және ішкі саясатына барынша араласып, жан аямай қызмет етті. Бопай жеке мүлікті тартып алумен айналысты. Көтерілісшілерге қолдау көрсетуден бас тартқандардың малы мен дүние мүлкі бүлікшілер пайдасына тәркіленген. Жекелеген адамдардың мүлкін тартып алмас бұрын алдын ала ескерткен. Ермұхан Бекмаханов. Қазақстан 19-шы ғасырдың 20-40-шы жылдарында. Ымырасыз әрі ер жүрек батыр әйелдің ғашықтық сезімі. Екінші тарау. Махабат және өшпенділік. Жанайдар мен Бопай жас кездерінде қозы көрпеш баян сұлудай болған жоқ бәт. Тек Қасым төре Жанайдарды қара қазақ деп Бопайды оған бермеген. Алты бала тапса да Бопай Жанайдар десе ішкен асын жерге қояды деген өсек бар. Екеуінің басы Кенесары ордасында қосылған болар. Ильяс Есенберлин, хан Кене. Бұл Ақмола округын құру және дамыту ісіне қатысты мәліметтер. Мұнда Кенесары Қасымовтың бауыры Султан Саржан Қасымовтың наразылығымен басталған Қарақұм даласындағы тәртіпсіздік жайлы деректер де бар. Қазір көтеруге тырысып көремін. Өте ауыр, үш келі тартса керек. Мұндай ондаған том бар. Тарихи деректер қаншама көп болғанымен Бопай ханым туралы мәлімет жоқтың қасы. Сүреті ол жайлы мағлұматтар сақталмаған. Ильяс Есенберлиннің нұсқасы бойынша оның келбеті осындай болған. Ағасы секілді ақшыл шашты, қой көзді болған. Ақ бозатқа мінгенде оны ешқандай жігіт қуып жете алмаған. Ильяс Есенберлин, хан Кене. Бопайды атанасының келісімі бойынша Султан Самекеге ұзатқаны белгілі, бірақ бұл сәтсіз неге болды. Ол күйеуін ұнатпады. Осыдан кейін жұрт жас келін бөтен жігітке ғашық деген қауесет таратты. Бопайдың махаббаты жайлы оқиға. Ол басқа жігітті сүйіп қалған. Она была влюблена в другого человека. Жанайдар Орынбаев, тарихи тұлға, Кенесары сардарларының бірі. Сөзге шешен жігіт, ол мың бір түн ертегісін қазақ тіліне аударған екен. Кенесары көз жұмған соң Ұлытаудағы теріс аққан болысын 25 жыл бойы басқарға. Оған Бопай қолдау көрсеткен деседі, бірақ мұны растайтын деректер жоқ. Кенесары туралы баянаттан өзге ерекше жазбалар немесе деректер бізде жоқ. Қолда бар деректер жеткіліксіз. Бопай ханым Уәли ханның туыстарын жақсы көрмеді. Әсіресе оның туқалы Айғанымды ұнатпады. Ресей шенеуніктерінің құрметіне ие болған, білімді және нәзік, сұлу Айғаным сауатын ашар Бопайды талай келемеждеген секілді. Ол ешқандай шарадан сырт қалмады. Омбы әкімшілігіндегі шенеуніктермен және патшаның жоғары лауазым иелерімен жақсы қарым-қатынас орната білді. Администрация со многими царскими высокопоставленными чиновниками. Қасым Султанды аға Султан етіп сайламады. Есесіне Айғанымның ұлы Шыңғыс жоғары лауазымға ие болды. Көбісі мұны Өктем ханымның ісі деп білді. Бәлкім бұл тараптардың арасындағы алауыздықтан болар. Бұл дерек расталған. Бопай өзінің күйеуі Сәмеке мен оның туыстарын көтеріліске қатысуға шақырған екен. Олар келісім бермеген соң ханым 1837 жылы күйеуін және оның туыстарын тастап, өзімен бірге алты баласын алып, өз тағдырын көтерілісшілер тағдырымен бір жола қосады. Балаларының ішінде алғырлығы және өжеттілігімен көзге түскен
Нұрхан жараланып, тұтқындалады. Оның кейінгі өмірі Бопайдың өзге балаларының тағдыры секілді беймәлім. Үшінші тарау. Кек алуға құлшыну. Ақ патшаға жағынып, жаны шығып жүргеннің өзді сол емес пе, деді Бопай сәл қабағын шытып. Патша жандаралдары бекініс салып келімсектеріне аздаған үлес бергені болмаса, жердің шұрайлысы әлі де хандардың ұрпақтарында ғой. Уәлиханның ана айғаным ғаншығы жайлап отырған бөктерде үш болыстың мал сия. Қашан ғол ғаншықты басымызға шығарып қоямыз. Қыңыр ғол жадай оны ташабатын мезгіл жетті. Ильяс Есенберлин, хан кене. Қатын ауылын Батыр Шаппас деген кенесары Сырымбет тауындағы Уәлиханның бәйбішесі жайғасқан ауылға Бопайды жөнелтті. 600 жасақ ерткен Бопай айғанымның үй жайын талқандады. Бопай да кенесары Қасымовта патша билігіне қарсы болды, ал айғаным сол кезде Ресеймен сауда және саяси қарым-қатынасты қолдады. Бопай Қасымова жасағымен алдымен Аман Қарағай округынан көптеген малды айдап әкетті. Қайтар жолда Сырымбет шатқалына соғып, ағаштан тұрғызылған 6 үйдің күлін көкке ұшырып, қоймадағы керек жарақтарды иленген терге дейін қалдырмай барын сыпырып әкетті. Соттың уақытша өкілі Редьконың хабарламасына. Бұл уақытта ауылда айғаным да оның 3 жасар немересі Шоқан да болған жоқ. Кейбір дерек бойынша бұл Уәлиханның тоқалынан кек қайтару ғана емес, жұрт назарын аудару болған. Шабуылдан кейін ел ішінде кенесарының әскері Көкшетау маңында жүрген деген сөз тез тарады. Орыс жасағы Бопай сарбаздарының жолын тосты. Бүлікшіл ханның діттегені осы болатын. Кейбір дерекке сүйенсек, хан кене Ақмола бекінісін алуды көздеген. Біз осы күні бар күшімізді Ақмола бекінісіне қарсы бағыттаймыз. Егер бекініске көмекке омбыдан әскер шықса, олар Бопай жасағының іс-қимылдарын естіп, Аман Қарағай жаққа аттанады. Ильяс Есенберлин, хан кене. Кенесарының батырлары қамалды отты жебелерімен атқылады. Ақмола төңірегіндегі елді мекенде өрт шықты. Бірақ бүлікшілер қамалға тап беруге асықпады, дейді зерттеушілер. 1837 жылы орыстар Акмолинск деп атаған Ақмола бекінісі 6 күн бойы қоршауда қалды. Бопай қамалды шабуылдауға қатысқан жоқ. Ол жауынгерлік жорықтарды, жекелеген шабуылдарды басқарды. Айғанымның баласы, Шоқан Уәлихановтың әкесі Шыңғыс аға сұлтан болған Аман Қарағай округіне бірнеше рет соққы жасады. Бопай кенесарының барлық әскери жиынына қатысып отырған. Ал кенесары Бопайдың ақыл кеңестеріне құлақ асқан. Ермұхан Бекмаханов, Қазақстан 19-шы ғасырдың 20-40 жылдары. Бопай кенесары жорықтарына 10 жылдай қатысып, бауырының сенімді жауынгері болды. Ол кенесарыны қырғыз манаптарына қарсы шықпауға шақырды. Бұл жорық жақсылыққа апармайтынын ескертті. Бірақ хан бұл жолы әпкесінің сөзіне құлақ аспады. Эпилог. Дәттімбеттің сәуегейлігі. Соңғы жорықтың қарсаңында Тәттімбет кенесарға жолығып, бұл сапардан бас тартуды сұраған. Аңызға сенсе, хан ашуға болығып, ақынды өлтіруді қарындасына бұйырған. Бірақ Бопай ханды райынан қайтарған. Аңыз бойынша кенесарыны өлтірер алдында одан «Не нәрсеге өкінесің?» деп сұраған. Сонда ол «Халқымның басын қоса алмағаныма, қарындасымды күйеуге бере алмағаныма өкінем» деген екен. Менің атамның мәліметі бойынша кенесары, оның қос жиені, ағасы Наурызбай, мұнан бөлек 15 сұлтан, барлығы 19 сұлтан мен кенесары хан өлтірілген. Племянника и 15 других султанов. Всего около 19 султанов и хан Кенесары были убиты. Бұл тізімде Бопай жоқ, бірақ ол ханның соңғы дем үзілгенше қасында болған десе. Інісі секілді азапты өлімнен көз жұмған айтылады. Басқа дерекке сүйенсек, ханым Кенесарымен бірге соңғы жорыққа аттанбаған. Ол ұзақ өмір сүріп, туған жері Көкшетау маңына жерленген, дейді. Тәттімбеттің бес төре деген күйі бар.
автор шығармасының кенесарының қолбасшылары Наурызбайға, Есенгелдіге, Саржанға және ханның қарындасы Бопайға арнаған батыр әйел.